Қайырлы күн, достар! Бүгін амандасу құрағын құрап көрсететін боламын. Бізге шыт матасы және де 4 өлшемдегі шаршылар керек болады. Ал өлшемдерін видеоға жазып қалдыратын боламын. Ең алдымен біз осыны шыт матамыздың ортасын белгілеп алатын боламыз. Енді осы квадраттарымызды тігіп алатын боламыз. Мына сызықтың бойынан. Алдымен шыт матамызды алып, осы сызықтан кішкене ғана өткізіп, мына матамызды астыңғы сызықтан да мына сызықтан кішкене өткізіп, алдымен өзін тігіп аламыз. Енді өз шаршымызды, көк шаршымызды алып тігетін боламыз. Енді осының үстіне мына осы шаршымызды қойып тігетін боламыз, бетпе-бет қаратып қойып. Енді мына шаршыларымызды ортасынан сызып алып, қиып алатын боламыз. Барлығын. Енді ақ үшбұрышымыздан бастайтын боламыз тігісті. Ортасын белгілеп аламыз. Сосын мына ортаға қойып тігетін боламыз. Ортасы міне. Енді шетін айналдыра тігіп шығатын боламыз. Енді шетіндегі артық маталарды қиып алып тастаймыз. Біздің құрағымыз 14-тен 14 өлшемді болып шықты. Құрағымыз дайын.